Баршаға сәлем, бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Алина Мұстафинаның Андертунсы Кан фестиваліне қатысады. Желідегі жұлдызды жұп Ахон мен Дилек жуырда сәбилі болмақ. Айсултан Сейітов батыстық танымал брендтердің біріне тамаша жарнама түсіріп берді. Тамаша бейнебаяндар легін түсіріп, әлемге аты мәшһүр болған Айсултан Сейітов батыстың ең танымал киім брендіне керемет жарнама түсіріп берді. Роликте рэпер Асап Роки төбе көрсетеді. Клипмейкердің Instagram парақшасындағы жазбасына сүйенсек, Сейітовтің Ресей, Қазақстан, АқШ мамандары өз қолтаңбасын қалдырған кезекті жаңа туындысының жолында 70-ге жуық адам аянбай тер төккен. Асап Роки болса, креативті басшының рөлін сомдайды. Сондай ақ шығарылымнан рэп орындаушының бұрын жарық көрмеген әнін естуге болады. Бұл Айсултанның танымал брендтермен жасаған алғашқы жұмыс емес. Осыған дейін де бірнеше шетелдік аты әлемге әйгілі компаниялардың да жарнамасын түсіріп берген еді. Жас режиссердің жаңалығын естіген желідегі жұрт батыстың басты музыканттармен брендтермен жұмыс жасау екінің бірінің қолынан келмейді. Жарайсың деп қошемет білдіруде. Отандасымыз Алина Мұстафинаның Андертунсы Кан фестивалінің қысқа метражды фильмдер, яғни шорт фильм Корнер байқауында сынға түспек. Андер аллергия мәселесі хақында. Фильмге Кан фестиваліне қатысуға жолдама, документалды фильм есебінде Оскар сыйлығының номинанты. Продюсері Джоли Рити Пан хатынан берілген екен. Бұған дейін туынды Катарда өткен халықаралық кинофестивальде ең мықты документалды фильм аталымы бойынша марапатталған еді. Сонымен қатар Рим мен Лондондағы номинацияларға ұсынылды. Енді әлемдік кинонарыққа жол тартады. Мұстафинаның Андер кинотуындысында 5 жасар баланың сүттен жасалған тағамдарға аллергиясы болса да алаңсыз ойнап, жастық шағының жарқын сәттермен рахаттанып жүргені жайында айтылады. Алина бұл идеяны өзінің үлкен ұлының өмірінен алған екен. Себебі баласы сүттен жасалған тағамдарды тұтынбақ түгілі, сүт қышқылының иісінен безінеді екен. Егер дәл сол сәтте адреналин салмаса, баланың өміріне 100% қауіп төнетін көрінеді. Өмірінің әр сәтінде баласының қасында жүретін ана қоғамда талай жанды әуреге салған мәселе жайлы авторлық фильм түсіруді жөн санапты. Жуырда ғана ұлан асыр той жасап, отау құрған желі жұлдыздары Ахон мен Диляра тұла бойы тұңғыштарын күтіп жүр. Блогерлер желіде ерекше фотосессия жариялап, көпшіліктен сүйінші сұрады. Ахон мен Диляра 7 жыл бірге жүріп, шаңырақ көтерген болатын. Жас жұбайлардың үйлену тойын әлеуметтік желіде миллионнан астам адам тікелей эфир арқылы тамашалай алды. Блогерлік жұптың қуанышқа толы үйлену тойы мерекесіне 25-30 миллион теңге көлемінде қаражат жұмсалған. Жалпы бұл үйлену тойы әлеуметтік желіде ең көп талқыланған, әртүрлі көңіл көтеретін ойын-сауық, шоу бағдарламалардан құралған той болды. Әлеуметтік желі қолданушыларының пікірінше, Ахон мен Диляраның тойы жыл тойы деп атауға әбден лайықты. Сезімге жүрегім жол ашты, бүріндей ағаштың алғашқы. Оянған бұл нәзік сезімім әнмен жалғасты. Махаббат әні жүрекке ұялатты, жер көкке сыйламадым. Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берейік. Жуырда ғана Егор Крид Инстаграмдағы жеке парақшасында өзінің эмоцияларын жеткізген бірнеше түсініксіз стористер жариялады. Белгілі болғандай, жазба есімі құпия аруға арналған. Жариялымдардың басым бөлігі жақын адамының сатқындығы туралы болды. Жүрегімді жаралағаныңа рахмет. Мен шынымен де енді махаббатқа, шынайылыққа және басқа да осындай ақымақтыққа сенгім келмейді. Енді бұл ешкімге қызық емес сияқты, деді Крид. Әрине, жаз
жазылушылар мұны бірден Валя Карнавал туралы айтып отыр деп топшылады. Жұлдызды жұп ешқашан өздерінің қарым-қатынасын растығанда жоққа шығарғанда емес. Бір білетініміз өткен жаңа жыл мерекесін бірге қарсы алып, демалысқа бірге аттанып және күніге бірге TikTok түсіріп жүретін. Бірақ Крет жуырда жарық көретін жаңа альбомында қарым-қатынасының егжей-тегжейін ашамын деп уәде берді. Бұл жолы алдаған жинақтың тректері тек сен туралы екеніне сенімді бол. Мен сені тым ессіз жақсы көргенімді түсіндім, бірақ әрдайым ризашылық білдіру керек. Сондықтан мен саған шын жүректен алғыс айтамын, деді өнер иесі. Криттің бұл жазбасына бәрі бірдей сене қойған жоқ. Көптеген адамдар бұл эмоционалдық жарылыс, альбом алдындағы кезекті пиар деп санауда. Қалай болған күнде де әншінің өмірінде не болып жатқанын түпкілікті түсіну үшін ән жинақтың шығуын күту керек сияқты. 46 жастағы актриса Анджелина Джоли мен 31 жастағы рэпер The Weeknd арасындағы роман туралы сыбыс күннен күнге артып келеді. Өткен демалыс күндері олардың тағы да бірге жүргендері жұрт көзіне түсті. Екі жұлдыз Лос-Анджелесте канадалық музыкант Мустафаның жеке концертіне қатысты. Жұлдыздарды куәгерлер суретке түсіріп алған. Джоли концертке 16 жасар Захара мен 15 жасар Шило мен ал The Weeknd достарымен келді. Алайда ұзын құлақтардың айтуынша, Анджелина Джоли мен The Weeknd-тың сыпысымен танымал өнер жұлдызы Абель Тесфайя жай ғана достар. Сондай-ақ, анонимді дереккөздердің хабарлауынша, рэпер өзінің актрисаға бұрыннан ғашық екенін ешқашан жасырмаған, тіпті өзінің бір әнінде Джолиге арнаған. Қос өнер жұлдызының махаббаты жайлы әңгіме осы айдың басында Лос-Анджелестегі мейрамханалардың бірінде екеуін көпшілік бірге көргеннен кейін пайда болған еді. Қазір екеуінің де жүрегі бос. Брэд Питтпен ажырасқаннан кейін Джоли ешкіммен кездеспеді. Әрі The Weeknd-ті Белла Хадидпен айрылысқаннан кейін ешқандай қарым-қатынаста болмады. Ты еще жив, любимый? Уилл Смиттің 49 жастағы жұбайы Джада Пинкет Смит сырт келбетін түбегейлі өзгерту туралы шешім қабылдаған сыңайлы. Голливуд жұлдызының жұбайы шашын тақырлап алып тастады. Актриса мұны 20 жастағы қызы Виллодың ұсынысы бойынша жасағанын жеткізді. Виллода анасының батыл әрекетін бағалап желідегі парақшасына екеуінің бірге түскен суретін жүктеді. Әрі Джада көптен бері шаштың түсуімен күресіп келе жатыр екен. Бұрын ұзын жасанды шаш киіп жүрген сұлу кейін оны біртіндеп қысқарта бастаған. Сөйтіп қысқа шаш үлгісіне көшкен, бірақ көп ұзамай шашын тақырлап алып тастауды жөн көріпті. Актриса көптеген мамандарға жүгінгенін, бірақ шаш түсуінің себебін ешкім таба алмағанын айтты. Актрисаның айтуынша, бастапқыда ол бұрымының мәселесіне қатты алаңдаған, бірақ кейіннен басқа адамдардың басынан кешкен қиындықтармен салыстырғанда ұсақ түйек жайт екенін түсініп, тәубесіне түскен. Риана 7628 шаршы метрлі үйін айына 80 000 долларға жалға бермек.
Зәулім сарайында 5 жатын және 7 жуынатын бөлме бар. Үйге ашық аспан астындағы үлкен терраса бекітілген. Ал аулада барбекю алаңы және таңғаларлықтай үлкен қара бұқаның мүсіні бар. Әрине, жұлдыздың үйі спа және бассейнсіз болмас. Сондай-ақ ішінде бірнеше жабық аулалар да бар. Оларға үйден шықпай-ақ кіруге болады. Әрі белгілі болғандай, аулада меймандарға арналған үй де бар. Бірақ Риана қонақ күткенді аса ұнатпайды. Сондықтан қонақ күту залы әншінің спортпен жаттығатын орнына айналған. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит ТВ парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінслямова хедлайнер үшін.